Саламатсыздар ма, көрермендер? Бүгінгі сабағымыз Алтын Орданың 750 жылдығы. Қасым ханның туғанына 575 жыл. Қазақ хандығының 555 жыл толған тарихи даталармен байланысты ежелгі Сарайшық қаласына арналады. Сабағымыздың мақсаты Алтын Орданың гүлденген дәуірінде Мәскеу мен Бағдат сияқты қалалардан озық тұрған ежелгі Сарайшық қаласының тарихи танымдық ескерткіштерімен танысу. Сарайшық қаласының тарихи құндылығына баға беру. Және Сарайшық қаласын аспан асты мұражайына айналдыру жолындағы жұмыстарына өз үлесімізді қосу. Ендеше сабағымызды Сарайшық қаласының тарихымен танысудан бастайық. Қазақ даласындағы ең көне тарихи орындардың бірі Сарайшық қаласы. Тарихшы ғалымдар оның пайда болуын 13-ші ғасырда, яғни Шыңғысхан мен Батудың жасаған шапқыншылығымен байланыстырады. Әзірге белгілі болған деректерге сүйенсек, бұл орын туралы жазба мәліметтер 14-ші ғасырдың алғашқы жартысынан басталады да, оларда Сарайшық гүлденген, қол өнері мен саудасы дамыған қала болып айтылады. Сарайшық қаласында сәулетті сарайлар, керуен сарайлар, моншалар, мешіт медреселер және басқа да ғаламат ғимараттар болған. Оларды сол дәуірдің атақты, дарынды шеберлері салған. Керуен саудасынан келетін түсім, әскери олжа, жергілікті халық төлейтін салық және аса мол арзан еңбек күшінің есебінен Сарайшық қаласы тез өсті. Қала көшелері мен құбырлары бір ізді жинақы салынған. Бұлардың барлығы археологиялық қазба ескерткіштерде анықталып дәлелденді. Сарайшық туралы алғашқы жазба дерек қалдырған арабтың белгілі географ ғалымы саяхатшы Ибн Батутта. Ол өзінің саяхаттарының бірінде 1334 жылы Үлкен Сарай қаласынан шығып, Азияға жасаған сапарында Сарайшық қаласында болған. Бұл жөнде ол, біз Сарайшық қаласынан ат жеккен үлкен арбамен 10 күн жол жүріп, Сарайшық қаласына жеттік. Бұл Ұлысу деп аталатын үлкен, терең, ағысы қатты өзеннің жағасындағы гүлденген әсем қала екен. Және дүние жүзіндегі Бағдаттан кейінгі екінші жүзбелі көпір осында екен. Сарайшық маңғолша кіші сарай деген мағынаны білдіреді. Ол кезде Алтын Орда үлкен сарай, Сарайшықты кіші сарай деп атаған. Бұдан кейін Сарайшық жөнінде жазба дерек қалдырған орыс патшасы 6-шы Иван Грозныймен дос болған ағылшын көпесі Энтони Дженкинсон. Ол 1558-59 жылдары Каспий теңізінің солтүстік және шығыс жағалауына саяхат жасау кезінде Сарайшық қаласына соғады. Теңізден бір күндік сапарда үлкен өзен жағасындағы гүлденген Сарайшық деген қалаға келдік. Бұл қала орыс патшасымен көңілдес Измаил деген татар князінің қол астында екен. Шығыс пен батысты байланыстыратын керуен жолының үстінде болғандықтан, қол өнерімен саудасы дамыған қала екен деп жазған. Кейбір деректерде Иван Грозныйды қаланың таң ғажайып көрінісі мен архитектуралық келбеті қызықтырды дейді. Олай дейтініміз, Ресей астанасы Мәскеудің сәнін келтіретін шығыстық үлгідегі қызыл алаң Кремль Сарайшықтың архитектуралық үлгісі деген болжамдар бар. Сарайшық қаласынан 1999 жылғы қазба жұмыстары кезінде таңғажайып ыдыс табылған. Ыдыстың салмағы бір парақ қағаздан да жеңіл. Бір қызығы, осы ыдысқа у құйса, ол дереу түсін өзгертеді. Бұл ыдыстың қандай материалдан жасалғаны әлі күнге дейін ғылымға белгісіз. Сарайшық қаласының тағы бір ерекшелігі қыш құбырлар арқылы су үйлерге тасымалданатын болған.
Сарайшық қаласы туралы аңыз әңгімелерге тоқталатын болсақ, ел ішінде Жәнібек ханның өзі салдырған Сарайшық қаласының іргесіндегі әйгілі Секер көлі туралы деректі әңгіме көп. Көлге аққулар үнемі қонып жүрсін деп, Жәнібек хан арнайы секер төктіріп қояды екен. Аққулардың көп болғаны сондай, Сарайшықтың қыздары көлден су алғанда, аққуларды ығыстырып жіберіп, шелектерін содан соң ғана суға батырады екен. Бұл көл Жәнібек ханның аққу көлі, Сарайшықтың аққу көлі аталыпты. Хан қызының өзінің құрбыларымен бірге әкесі жасатып берген аққу мүсінді алтын қайығымен құстарға жем беріп, кісіден үркпеуге үйретеді. Құс атаулы жаз бойы Секер көлде еркін жүзіп жүреді екен. Жәнібек ханның сол қызы ұзатылғалы жатқанда 15 жасқа толған шағында кенеттен қайтыс болады. Хан қызын алтын табытпен, барлық жасауымен, алтын қайығымен қоса жерлеуге әмір етіпті. Қызыңыздың осынша байлықпен қоса жерленгенін білген бір қатыгез моланы ашып, байлықты тонап кетсе, жалғызыңыздың мүрдесі айдалада қалар. Сондықтан қызыңыздың денесін жасырын жерленіңіз деп ақыл айтқандары болыпты. Осы кеңеске құлақ асқан Жәнібек хан жеті кісіні шақырып, құпия тапсырма беріпті. Қабір қазылып, түнде қыз жерленген соң әлгі жеті кісі де сол бойда өлтіріледі. Ал қызының қабірін ешкім білмесін, ашпасын деген пиғылмен жас қабірдің үстінен түнімен бірнеше үйір жылқыны өткізіпті. Ат тұяғынан тып-типыл болып тегістелген жерден ертеңіне ханның өзі де қызының моласын таба алмапты деседі аңызда. Алтын Орда дәуірінен кейін Жәнібектің ұлы Қасым хан 1513 жылы Қазақ мемлекетінің астанасы деп Сарайшықты жариялайды. Сол заманда қала тұрғындарының саны 100 мыңға жеткен екен. Орта ғасырдағы тарихшы Әбілғазы Бахадыр ханның дерегі бойынша Сарайшықты әз Жәнібек хан таққа отырып 17 жыл хандық құрған. Сүйегі осында қойылған. Одан кейін оның баласы Бердібек хан Сарайшыққа келіп, хан сайланған. 1395 жылы Ақсақ темір күйретіп кеткен Сарайшық қаласы 15-ші ғасырдың бірінші жартысында қайта қалпына келтіріліп, Жәнібек хан мен бұрындық хан тұсында Қазақ мемлекетінің астанасы болған деген дерек бар. Қадырғали би өз еңбегінде Қасым ханның Сарайшықта дүние салғанын, қабірі Сарайшықта жатқанын жазып қалдырған. 19-шы ғасырда өмір сүрген ақын Шернияз Қанайұлының қалдырған дерегі бойынша Сарайшықта Сартақ, Берке, Тоқтақия, Әз Жәнібек, Қасым хандар және Ноғай хандары Исмаил мен Ораз жерленген. Бүгінде көне қала орнында осы жеті ханға құлпытас қойылған. 1580 жылы Дон Еділ қазақтарының шапқыншылығынан қала бір жолата қирап күлге айналды. Кейін Ресей патшалығы отаршылдық бекініс салды. Ол Қазан төңкерісіне дейін сақталып келді. 1999 жылы қала орнына ескерткіш пантеон, мешіт, мұражай кіретін Сарайшық мұражай қорығы бой көтерді. Сарайшық қаласын аспан асты мұражайына айналдыру жолындағы жұмыстарға өз үлесімізді қосу мақсатында келесі веб-квест тапсырмаларына кезек берейік. Тапсырмаларды орындамас бұрын алдымен Play Market-тен QR сканер бағдарламасын жүктеп алуға кеңес беремін. QR сканер бағдарламасының көмегімен экрандағы QR кодты сканерден өткізіп, Сарайшық қаласына арнап жасалған веб парақшасына өтіңіз. Сарайшық қаласына арнап жасалған веб парақшада ежелгі қала тарихына қатысты бейне материалдар, қосымша ақпараттар және фото суреттер берілген. Сонымен қатар квест тапсырмалары да енгізілген. Квест тапсырмалары 3 топқа арналып жасалған. Өз қалауыңыз бойынша осы тапсырмалардың бірін таңдап,
орындаңыз. Тапсырмаларды орындау барысында квест ережесін сақтауды ұмытпаңыз. Тапсырмаларды орындауда материалдар бөліміндегі қосымша ақпаратты пайдалануға болады. Веб-квест тапсырмаларының нәтижелерін экрандағы QR-кодты сканерден өткізу арқылы Padlet.com бағдарламасының көмегімен жасақталған интерактивті тақтаға қалдырыңыз. Жұмыстарыңызды жүктемес бұрын Padlet.com бағдарламасына жазылуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі сабақ туралы пікірлеріңізді экрандағы QR-кодты сканерден өткізу арқылы ашылған интерактивті сұхбат тақтасында қалдыра аласыздар. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош, сау болыңыздар!